Армысыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарқаралы қаласының шығыс бөлігіне 2016 жылы аяқталуы тиіс су жүйесін тарту жұмыстары созбаққа салынып жатыр. Инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымды жасауды мойнына алған бас мердігер 53 миллион теңгені жымқырған үшін айыпталып отыр. Жанарқа аудандық емханасының нарколог дәрігері тұрғындардан тегін көрсетілуі тиіс мемлекеттік қызмет үшін 50 мың теңге талап еткен. Қылмысы әшкере болған ақ халатты бүгінде жұмысынан қуылды. Шаһарымызда кезекті мәрте бос жұмыс орындарын жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Бүгінгі күні Қарағанды еңбек нарығында 4 мыңға жуық бос жұмыс орны бар. Қарқаралы ауданының әкімі дауға қалды. Өйткені қаланың шығыс бөлігіне 2016 жылы аяқталуы тиіс су жүйесін тарту жұмыстары созбаққа салынып жатыр. Инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымды жасауды мойнына алған бас мердігерлер 53 миллион теңгені жымқырған үшін айыпталып отыр. Дегенмен күдіктілер нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында бөлінген ақшаны қосалқы мердігер компания талан-таражға салғанын айтып ақталып отыр. Қарқаралының шығыс бөлігі қазір сусыз отыр. Мұндағы халыққа мердігерлер су жүйесін остан 2 жыл бұрын жүргізуі тиіс болған. Ол үшін жергілікті әкімдік тіпті тендерге қатысуға байқау да жариялаған болатын. Мемлекеттік сатып алу конкурсын жеңіп алған Персек компаниясы жұмыстарға қосалқы мердігерлерді жұмылдырады. Бірақ жұмыстардың жарты пайызында атқармаған ремонт компаниясы бөлінген ақшаны талан-таражға салған көрінеді. У нас очень сол жылдары ақша бөлген адамдар жұмыстардың қалай атқарылып жатқанын, құжаттардың дұрыстылығын көре алмады. Өйткені біздің жаққа қар ерте түсті. Кәсіпкерлер іске ремонт қосалқы компаниясы директорының қатысы барына сенімді, өйткені 2017 жылы қайтыс болған директор Қарқаралы ауданының әкімімен жақын қарым-қатынаста болып, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің жетекшісімен де азаматтық некеге отырған екен. Ал бас мердігерлермен мемлекеттік сатып алу жөніндегі келісім шартты дәл осы бөлім жасаған сөздерінше. Ал белгісіз жағдайда көз жұмған қосалқы компания директоры анасының атына банкіде жеке шот ашып, оған қомақты қаржы салып үлгергені белгілі болды. Ұзақ уақытқа дейін созылған сот алқасы жымқырылған ақша үшін бас мердігер мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің жетекшісі жауап беру тиістігін ұйғарды. Әкімдік тарапынан ешқандай бақылау жүргізілген жоқ. Олар қарап бас көз болса, мұндай шу болмас еді. Бұл марқұм Қасымов Дулат пен Қарқаралы ауданының әкімінің арасында бір келісім болған деген сөз. Ал 7 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылған сотталушылар өз кінәсіздігін дәлелдейміз деп отыр. Ал тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің жаңа басшысы жобалық сметалық құжаттаманы қайта құру керектігін айтады. Кейін кәсіпкерлер арасында байқау жарияланып, халыққа су жүйесін тарту үшін жаңадан ақша бөлінетін болады. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жанарқа аудандық емханасының нарколог дәрігері тұрғындардан тегін көрсетілуі тиіс мемлекеттік қызмет үшін 50 мың теңге талап еткен. Қылмысы әшкере болған ақ халатты бүгінде жұмысынан қуылды. Осы ретте сыбайлас жемқорлық фактісі анықталған ауданға арнайы мониторинг тобы жұмыс сапарымен барып, жергілікті тұрғындармен кездесті. Сондай-ақ топ мүшелері мемлекеттік қызметкерлерге жемқорлықтың алдын алу туралы түсіндірді. Жаңарқа аудандық емханасының наркологы тұрғыннан тегін көрсетілуге тиіс қызмет үшін ақша талап еткен. 50 мың теңге көлемінде пара сұраған дәрігер аталған мекемеде 25 жыл қызмет атқарған. Осы оқиғадан кейін аудандық емханада тексеріс жүргізген комиссия мүшелері жемқорлыққа жол берген наркологтың жасы 71 екенін анықтаған. Зейнеткер бұл ауруханада мамандар аз болған соң қызмет еткен. Қылмыс әшкере болған соң медицина қызметкерін жұмыс орнынан босатты. Аталған ауданға атпасын тіреген мониторинг тобы мұндай жағдай қайтадан қайталанбас үшін түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Ол бір жағынан дәрігермен де байланысты, өйткені ол кісіден біздің жаңағы колл-центрге хабар түсті. Сондай осы Жаңарқа ауданындағы бір дәрігер сондай ол кісіден пара сұрап жатқандығы туралы. Сол мәселе бойынша және де біздің арнайы мониторингтік топтар құрылған осы Қарағанды облысы бойынша, негізі ол барлық республика бойынша жұмыс істейді. Сол арнай мониторинг топтың қандай жұмыстар атқарып жатқандығын, қандай елде кездесетін мәселелерді шешу керектігін сол туралы толық ақпарат беріп, халықтың арасында насихат жүргізу жайында, жағдайында сол мәселемен осы Жаңарқа ауданына келдік.
Жаңарқа ауданына арнайы жұмыс сапармен барған мемлекеттік қызмет істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаментінің мамандары өңірдегі бірнеше ауылдарды аралап жергілікті бұқарамен кездесті. Мұндағы мақсат тұрғындарға сыбайлас жемқорлықтың алдын алу туралы түсіндіру болып табылады. Сондай бір кездесу Бидайық елді мекенінде өтті. 2015 жылдан бастап сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында елімізде көптеген жаңа тәсілдер енгізіліп жатыр. Біз сол жайлы сіздерге түсіндіріп, сыбайлас жемқорлықтың алдын алу туралы насихаттауға келдік. Әрине, бізге сіздердің көмектеріңіз қажет. Егер де жемқорлық фактісін байқаған болсаңыздар, бірден біздің агенттікке хабар беру керек. Мысалы, өздеріңіз білесіздер, осы ауданда өткенде бір дәрігер пара сұрап, қылмыс әшкере болды. Ол әрине жергілікті тұрғынның көмегімен орын алды. Жаңарқа ауданындағы қорытынды кездесу Атасу кентінде өтті. Ол жерде аталған ауданның әкімінің орынбасары келген қонақтарға елді мекендерінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қандай іс-шаралар өткізіліп жатқандығы туралы есеп берді. Аудан әкімінің жанында құрылған қылмысқа және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жүргізу комиссиясының отырысы 90 сайын өткізіледі. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес мәселесі тек комиссия отырысында ғана емес, аудан әкім жұмыс жоспары бойынша сыбайлас жемқорлықпен күрес жүргізу мәселесі аудан әкім кеңейтілген кеңес отырыстарында да қаралады. Жыл басына бір дөңгелек үстел, бір семинар өткізілді. Семинар барысында семинар қатысушыларға коррупцияға жол жоқ, пара алған берген азаматтардың жауапкершілігі туралы жемқорлықтың алдын алу ақпараттық парақшалары таратылды. 2017 жылы комиссияның 4 отырысы өткізілді. 2018 жылы комиссияның кезекті отырысы өткізіліп, екі мемлекеттік орган басшыларының есебі тыңдалды. Бұдан бөлек мамандар аталған аудандағы ең ірі сауда үйінде мемлекеттік қызметтер жәрмеңкесін өткізді. Ол жерде жергілікті тұрғындар мамандардан мемлекеттік қызметтер туралы толық мағлұмат алды. Аталмыш жәрмеңке бұл жергілікті халықты мемлекеттік көрсетілетін қызметтер туралы толық мәлімет беруге және де олардың құқықтық сауаттылығын арттыруға бағытталған. Аталмыш ауданда бұндай жәрмеңке екінші рет өткізілуде. Алғашқы жәрмеңке ағымдағы жылдың 1-90-да халыққа қызмет көрсету орталығында өткізілген болатын. Бұл жұмыстарды мемлекеттік қызмет істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің мүшелері қоғамдық бақылау картасы жобасы аясында жүзеге асырып отыр. Мамандардың айтуынша, алдағы уақытта олар облысымыздағы басқа аймақтарға барып, осындай түсіндірме жұмыстарын жүргізетін болады. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Бірінші шілдеден бастап базалық зейнетақы тағайындау тәртібі өзгереді. Енді қазынадан төленетін зейнетақы мөлшері еңбек өтілі мен зейнетақы жүйесіне қатысу мерзіміне тәуелді болмақ. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Қарағанды облысы бойынша еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитеті департаментінің басшысы мәлім етті. Қазір базалық зейнетақы барлығына бірдей төленіп отыр, ал еңбек өтілі жоқ немесе 10 жылға дейін болса, оның мөлшері ең төменгі күнкөріс деңгейінің 54% құрайды. Ол шамамен 15 мың теңге көлемінде. Енді қайта есептеу шаралары жүргізіліп, нәтижесінде әрбір адамның зейнетақысы автоматты түрде белгіленеді. Ал 10 жылдан кейін әрбір жыл үшін базалық зейнетақы 2%-ке ұлғаяды. Базалық зейнетақының ең төменгі күнкөріс деңгейінің жоғары мөлшері 100% немесе 28284 теңгені. Еңбек өтілі 33 жыл және одан көп болған азаматтар алатын болады. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры міндетті кәсіптік және ерікті зейнетақы жарналарын қабылдайды. Міндетті зейнетақы жарналары жұмыскердің айлық табысының 10% құрайды. Яғни аталмыш қорға жұмыс берушілер аударып отырады. Ал міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары болса, жұмыскердің айлық табысының 5% құрайды. Бұл жарналарды жұмыс берушілер өз қаражаты есебінен еңбек жағдайлары зиянды деп саналатын жұмыстармен айналысатын жұмыскерлерінің пайдасына төлейді. Ерікті зейнетақы жарналарына Қазақстанның кез келген азаматы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына аудара алады. Салымшылар бұл жарналардың өздерінің табысы есебінен аударады. Сондай-ақ белгілі бір себептермен жинақтаушы зейнетақы жүйесіне қатыса алмаған кейбір азаматтарға жеңілдік жасалады.
Бала күтімімен 3 жыл жүріп қалғандарға аталған уақыт еңбек өтілі деп жазылады. Бірақ ол уақыт 12 жылдан аспауы тиіс. Сол сияқты бірінші және екінші топтағы мүгедектерге, сондай-ақ 80 жастан асқан адамдарға, күтіп жасағандарға да еңбек өтілі жазылады. Сосын әскери адам қызмет бабына байланысты басқа бір жерге жіберілсе, ал ол жерде оның жұбайына жұмыс табылмаса, оның да өткізген уақыты еңбек өтіліне жатқызылады. Қайта есептеу қосымша құжаттар талап етілмей жүргізіледі, себебі еңбек өтілі туралы мәліметтер зейнетақы істерінде бар. Ал міндетті зейнетақы жарналары жүзеге асырылған кезеңдері міндетті зейнетақы жарналарын аудару туралы дерекқорда көрсетілген. Әжірқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда кезекті мәрте бос жұмыс орындарын жәрменкесі ұйымдастырылды. Бүгінгі күні Қарағанды еңбек нарығында 4000-ға жоқ бос жұмыс орны бар. Дәстүрлі шараға 60 түрлі мекеме өкілдері мен білім беру ұйымдары қатысты. Жәрменке нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр. Сан түрлі мамандықтан өз қызметін табуды көздеп келген қарағандылықтардың қарасы көп болды. Әсіресе жастар қауымы көптеп келіп жатты. Биыл қала бойынша 4000 бос жұмыс орны бар. Осы тұрғыдан да өнеркәсіп өндірістері өз қызметтерін ұсынып келген. Мұнда жұмыс орындарымен қатар тегін курстарды өткізілді. Қаламыздың екі қолға бір күрек таппай жүрген тұрғындары қысқа мерзімде өзіне жақын кәсіптік мамандықты меңгеру мүмкіндігіне де ие. Аталмыш шара қоғамдық жұмыс орындарын, жастар практикасын, кәсіптік білім беру мәселелерін шешуге бағытталған. Сегодняшняя ярмарка у нас нацелена на целевые группы именно молодежь. Бүгінгі бос жұмыс беру жәрменкесі әсіресе енді оқу бітірген жастарға арналады. Сондай әрине жазасын өтеп шыққан мүмкіндігі шектеулі жандар және қала тұрғындар үшін де есігі ашық. Арнайы жастар практикасы деген жоба бар. Келісім шарт арқылы 6 ай өз мамандығы бойынша мекемеде жұмыс жасайды. Әрі қарай баланың қабілетіне байланысты, яғни ұнап жатса штатқа жұмысқа алады. Сол сияқты қазір жасыл ел бағдарламасы жұмыс жасауда. Ол жерде ата-ана рұқсатымен 16 жастан асқан балаларды жұмыс пен қамтимыз. Шартқа сай, оларға ай сайын жалақы беріліп отырады. Қарағанды қаласының Қазбек би аудандық пробация бөлімі жұмыспен қамту орталығымен бірлесіп қызмет атқаруда. Ағымдағы жылдың басынан бастап пробация есебіне тұрған 30 азамат жұмысқа орналасқан. Жалпы бүгінгі күні Қазбек би ауданы бойынша пробация есебінде 580 адам бар. Қазбек би аудандық пробация бөлімінен 30 адам өтініш жасады. Жұмыспен қамтумен оның екеуі нұрлы жол бағдарламасымен және бесеуі квоталық орындарға жұмысқа тұрғызылса, қалғандары бәрі өзінің жұмыстарын тауып еңбекпен қамтамасыз етілді. Қазіргі неде осы биылғы жылдан бастап бос орындар жәрменкесі үшінші рет өткізіліп отыр. Өте жақсы деп ойлаймыз. Өйткені барлық мекемелердің табалдырығын тауысқанша осындай бір жерде барлық мекемелердің басын қосып бізге де ыңғайлы. Кристина Костомарова Саран қаласының тұрғыны, өткен жылы Абай атындағы гуманитарлы техникалық колледжін тәмамдаған. Мамандығы ағылшын тілі пәнінің мұғалімі. Аталмыш жәрменке жайында таныстар арқылы естіп келгенін айтады. Бүгінгі шара барысында бірнеше мекемеге жолдама алған көрінеді. Қазір Қарағанды мемлекеттік университетінде сырттай бөлімде жоғары білім алудамын. Жәрменкеге таныстарым арқылы келдім. Маған мектептер мен колледждерге ұсыныс берді. Енді хабарласып, жұмыс туралы сөйлесіп көремін. Жалпы еңбек етемін деген жанға жәрменкеде мол мүмкіндік берілді. Шара аясында келушілер жастар практикасы, әлеуметтік және қоғамдық жұмыстар бағыттары бойынша мамандардан кеңес алды. Азаматтардың әлеуметтік сұрақтары тыңдалып, шағын несие алуға қатысты қосымша ақпарат та берілді. Әжірқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. We'll be right back.
Қарағанды облысында жарты жыл ішінде 816 өрт оқиғасы тіркелген. Тілсіз жаудың кесірінен 20 адам қаза тауып, 21 тұрғын түрлі деңгейдегі жарақаттар алған. Мұндай мәліметтер облыстық төтенше жағдайлар департаментінде өткен брифинг барысында айтылды. Төтенше жағдайлар департамент мамандары жыл басынан бері 1500-ден астам тексеру жүргізді. Нәтижесінде 915 объект бойынша шамамен 4,5 мыңға жуық құқық бұзушылық анықталған. Өрт қаупы жоғары дәрежедегі 3 мыңға жуық объект тіркелген. Өрттердің болған материалдық шығын 28 миллион 900 мың теңгеден құрады. 2017 жылдың ұқсас мерзімінде шығын 37 миллион теңге аса болды. Әсіресе жазғы кезінде өрт сөндірушілер қызыл жалының алдын алуына назар аударады. Аймағымыздағы тілсіз жаумен күресу үшін 400-ден астам ерікті өрт сөндіру бөлімшелері құрылған. Сондай-ақ жоғары тәуекел дәрежелі 186 сауда ойын-сауық объектілері есепке алынған. Қазіргі уақытта барлық жоспардан тыс тексерулер аяқталды. Тексерілген объектілерде 1736 бұзушылық анықталды. Жіберілген бұзушылықтар үшін 205 әкімшілік материал жасалды, және тексерулер өткізілуде. Мемлекеттік өртті бақылау ұйғарымдарын орындамау бойынша 15 әкімшілік материал сот органдарына жіберілді. Жалпы 6 ай ішінде 816 өрт оқиғасы тіркелді. Тілсіз жаудың кесірінен 20 адам қаза тауып, 21 тұрғын түрлі деңгейде жарақат алды. Ажырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда шағын және орта бизнестің қауіпсіздігі туралы мәселелер талқыланды. Қаламыздағы Атамекен облыстық кәсіпкерлер палатасында жеке бизнес өкілдері, полицейлер және де арнайы қызмет өкілдері кездесті. Бұл дөңгелек үстел өткізудегі мақсат террористік шабуылдар орын алған жағдайда жедел қауіпсіздік жағдайларын қарастыру. Кәсіпкерлер палатасы Қарағанды облысының әкімдігімен және тәртіп сақшыларымен бірігіп осындай отырыстарды жиі өткізіп тұрады. Мұндағы мақсат лаңкестік әрекеттерге жол бермеу тәсілдерін талқылау, сондай-ақ шағын және орта бизнес өкілдерінің қауіпсіздігін қарастыру. Бізде халық көп шоғырланатын орындар жеткілікті. Бұл нысандарда ішкі істер департаментінің қызметкерлері әрдайым назардан тыс қалдырмай тексеріп тұрады. Кейбір мекемелердің иелері лаңкестік әрекеттердің алдын алу мақсатында қойылған талаптарды орындады, бірақ әлі де орындамай жүргендері бар. Барлығы түсінуі керек. Бұл жұмыстар бәрімізге қатысты. Кейін шығынға ұшырамас үшін қауіпсіздікті арттыру керек. Үш жыл бұрын мемлекет қоғамдық ғимараттарда лаңкестік әрекеттерге қарсы қорғауды реттейтін жарлық қабылдаған еді. Жиынға қатысушылар терроризмге қарсы күрес барлық адамдар үшін маңызды мәселе екендігін атап кетті. Сондай-ақ лаңкестік әрекеттерді жоюдың жаңа әдістерін әрбір тұрғын біліп түсіну керектігін де тілге тиек етті. Мұнымен қоса барлық кәсіпкерлерде терроризмге қарсы жасалған паспорт болуы тиіс. Бұл құжатты мамандар былай түсіндірді. Бұл құжат туралы айтатын болсам, бұл паспорт маған немесе басқаға керек емес, бұл әрине нысандардың иелеріне қажет. Себебі бұл құжатта ғимараттың сызбасы және барлық қажетті ақпараттары көрсетіледі. Егер де төтенше жағдай орын алған болса, осы құжат бойынша мамандар жұмыс істейтін болады. 2016 жылдан бастап халық жаппай жиналатын объектілерге бақылау жүргізіліп келеді. Бейне бақылау жүйесі, ескерту құралдары, күзет дабылы және қозғалысты басқару жүйесі әрдайым тексеріліп тұрады екен. Отырыста мамандар төтенше жағдай орын алғанда шығынға ұшырамас үшін қауіпсіздікті арттыру керек дейді. Сондай-ақ әрбір нысанның әкімшілігі де қауіпсіздікті қамтамасыз етуде маңызды рөл атқарады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Екінші мәрте ұйымдастырылған хакатон сайысы Қарағанды экономикалық университетінде өтті. Жүлде қоры 1 миллион теңгені құрайтын байқауға осы жолы 100-ге тарта үміткер қатысуда. Олар 2 күн бойы қаламызды көркейтуге бағытталған жобаларын қорғайтын болады. Онлайн арыз толтыру, Қазақстан мысалы карта Қазақстан мемлекетін енгізеді. Енгізгеннен кейін соның ішінде қаланы таңдайды. Алтынай Дәулет бұл байқауға алғаш рет қатысып отыр. Ол бүгінгі сайыста жемқорлықтың алдын алуға бағытталған жобасын қорғайды. Алтынайдың айтуынша өзі дайындаған жаңа үлгідегі сайт желісі сыбайлас жемқорлықты азайтуға көмектесетін көрінеді. Алтынай осы Қарағанды экономикалық университетінің студенті. Аталмыш жобаны жасау үшін үміткерге ұстазы көмектескен екен. Сондай-ақ ол бұл жобаны жүзеге асыратын болса 45 миллион теңге керектігін де тілге тиек етті. Бұл бұрын соңды болмаған, жалпы әлем бойынша біз зерттедік, бұл
проекттің, яғни сайт құраймыз, сайтта карта белгіленді. А карта арқылы біз қай қалада, қай мекен жайда, мекемеде коррупция болып жатқан анықтай аламыз. Яғни онлайн түрінде жаңағы арыз жазады. Мынандай мекемеде коррупция болып жатыр деп анонимна анкета толтырады. Сол жерде сосын арнайы жаңағыдай қылмыс жүргізетін мекемелер барады, соны қарастырады. Бұл сайт жаңағыдай Қазақстанда бірінші рет құрылмақ, және де жаңағыдай Қазақстандағы жемқорлықтың санын азайтпақ. Республикалық марафонда қаланың түрлі мәселесін шешу жолдары қарастырылған. Қатысушылар әртүрлі бағытта жасаған жобаларын қорғайтын болады. Жалпы бұл сайысқа 100-ден аса үміткер қатысып жатыр. Бүгінгі іс-шара хакатон деп аталады. Хакатонның біздің расшифровкасы хакерский марафон болып саналады. Және де осы бүгінгі хакатонның негізгі барысы ол смарт қала. Смарт қала және де осы бағытта дамыту қаланы. Негізгі бағыттарын оның ЖКХ бағытына және де қаланы сақтандыру бағыттарында негізделінген. Қазіргі таңда бүгін бізде 100-ден астам адам келді. Олардың барлығы түрлі қалалардан келген, Астанадан, Қарағандыдан, Алматыдан келген, Жезқазғаннан да келген адамдар бар. Бағдарламашылар байқауының негізгі мақсаты жас өнертапқыштарды қолдау және әлеуметтік мәселелерді шешу. Ұйымдастырушылар бұл марафонда қоғамға қажетті үздік жобалардың қолданысқа енетініне сенімді. Тың жобалар қолданысқа енгізілсе, Сандық Қазақстан бағдарламасы мен өңірдегі инновациялық жүйесі тиімді жүзеге аспақ. Екі күнге созылатын сайыстың жеңімпазы 500 мың теңгеге ие болады. Ал екінші және үшінші орынға ие болғандар 300 мың мен 200 мың теңгеге қол жеткізеді. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған апта соңы қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.